Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы файлдар, файлдармен жұмыс жасауға арналған функциялар. Дәрістің жоспарына тоқталатын болсақ, бірінші қарастыратын сұрағымыз файлдарды ашу, екінші сұрақ файлдарды оқу және файлға жазу, үшінші сұрағымыз файлдарды көшіру және жою, файл атын өзгерту. Төртінші қарастырылатын сұрақ формадан мәлімет алу. Жалпы файлдармен жұмыс жасау. Сіздер басқа программалау тілдерімен жұмыс жасаған кезде осы файлдармен жұмыс жасаған болатынсыздар. Алдымен файлдармен жұмыс жасау үшін ол файлды біз ашып алуымыз керек. Одан кейін белгілі бір әрекетті жасағаннан кейін оны міндетті түрде жабуымыз керек. PHP программалау тілінде де осы файлдармен жұмыс жасаған кезде мынадай функциялар қолданылады екен. Бірінші файлдарды ашу. Файлды ашу үшін fopen. Жақшаның ішіне файлдың аты және режимі көрсетілу керек. Бұл файлды ашу үшін қолданылатын функция. Енді ашылған файлды жабу үшін fclose функциясын қолданасыз. Оның синтаксисі fclose ресурс көрсеткішін көрсетесі, яғни файлдың атын жазуымыз керек. Жалпы fopen функциясы да жоғарыда режимдер көрсетіліптір. Енді сол режимдерге жеке-жеке тоқталатын болсақ, егер R режимін пайдаланатын болсаңыз, бұнда бұл файлды тек оқу үшін ашады, көрсеткішті файлдың басына апарып қояды. Егер режимді R плюс деп таңдайтын болса, онда файлды оқу және жазу үшін ашады, көрсеткішті файл басына апарып қояды. W файлды жазу үшін ашады. Яғни write деген сөзден шыққан. Егер файл болмаса, онда жаңадан файлды құрады. W плюс режимі файлды жазу және оқу үшін ашады. Егер файл болмаса, онда оны жаңадан құрады. A файлды жазу үшін ашады, көрсеткішті файлдың соңына қояды. Егер файл болмаса, жаңадан құрады. A деп отырғанымыз, яғни append файлға жалғастырып жазуды білдіреді. Так, A плюс режимі болатын болса, файлды жазу және оқу үшін ашады. Көрсеткішті файлдың соңына қояды. Егер файл болмаса, жаңадан құрады. X режимі файлды тек жазу үшін ашады. Көрсеткішті файл басына қояды. Егер файл болса, false мән қайтарады. Егер болмаса, оны жаңадан құрады. Мысал қарастырайық. PHP тегінде file name айнымалысын пайдаланып отырмыз. File name айнымалысында, яғни мына бумада орналастырылған S дискісінің документ сенді settings, администратор папкілерін, оның ішінде my files папкісінің ішінде орналасқан my file text, яғни біздің текстілік файлымыз дың орналасқан жолын көрсететін айнымалы файл name айнымалысы. New file айнымалысымен, new file айнымалысымен, яғни fopen функциясын қолдана отырып, мына файлды істеп тұрмыз біз, ашып тұрмыз. Және бұл жердегі fopen функциясында w плюс режим қолданып тұрмыз. Яғни ол файлды ашу және жазуға арналған. Яғни my file text файлын жазу және ашу үшін ашып, одан кейін fclose функциясымен сол new file айнымалысындағы файлды істейміз, жауып тастаймыз. Кейбір жағдайларда fopen функциясы файлды аша алмайды. Сондықтан қате туралы хабарлама шығады. Қателерді басқару функциялары exit, яғни қате туралы хабарламаны береді. Яғни бұл функция ағымдағы сценарийді аяқтап, қатені шығарады. Немесе die деген функция қолданады. Бұл осы exit функциясының псевдонимі болып табылады. Яғни екеуі де қатар жүреді деп қарастыруға болады. Екінші, осы exit функциясын қолданған мысалды қарастыратын болсақ,
File name айнымалысында манағы my file text жолы орналасқан. New file айнымалысына fopen функциясын қолдана отырып file name айнымалысында файлды ашып және w plus режимінде оны ашып тұрмыз. Немесе exit файлды ашу немесе құру мүмкін емес деген экранға хабарлама шығады екен. Fclose функциясы арқылы new file файлын істейміз, жабатын боламыз. Файлдарды оқу және файлға жазу. Файлдардан мәліметті оқу үшін fread және file size функциялар қолданылады. Fread функциясын қарастыратын болсақ, бұл екі параметрден тұрады: ресурс көрсеткіші және оның ұзындығы. Бұл файл мазмұнын оқу үшін қолданылады. Сонымен қатар f gets функциясын қолдануға болады. Бұл файл мазмұнын оқып массивті құру үшін қолданылады. Яғни файлдағы әрбір сөздерді массивке жазып шығады. File size функциясы файлдың өлшемін қайтарады. Егер қате туындаса false value қайтарады. Енді файлды оқитын функцияның мысалын қарастыратын болсақ, file name айнымалысына манағы my file text жол жазылған. New file айнымалысы арқылы file name айнымалысындағы файлды оқимыз, яғни ашамыз fopen функциясын, немесе exit файлды ашу мүмкін емес деген хабар шығады. Және файлымыз бізде R режимінде, яғни тек қана оқу режимінде ашылып тұр. File contents айнымалысына осы файлды мазмұнын оқимыз. Ол үшін fread функциясын пайдаланып тұрмыз. New file, file size, file name, яғни file name айнымалысындағы файлдың өлшемін білдіреді. Немесе файл мазмұнын оқу мүмкін емес деген хабарлама шығады. Fclose функциясы арқылы new file файлын жауып тастаймыз. Бұл жерде біз file contents айнымалысына файлдың мазмұнын оқуды меншіктеп тұрмыз. Number text деген текстілік файл берілсін. Бұл текстілік файлда мынадай сандар орналасын: 50, 17, 34, 90. Осы number text-тегі файлды fgets функциясының қолданып қарастыратын болсақ, онда келесі программаны көруге болады. File name айнымалысына C дискісінде орналасқан number text файл атын меншіктейміз. New file айнымалысына fopen функциясымен файл name-дегі файлды оқимыз және оқу режимінде ашамыз. Немесе called not open file, яғни файлды ашу мүмкін емес деген хабарлама шығады. File contents айнымалысына fgets функциясын, яғни файлдың элементтерін біртіндеп оқу функциясын пайдаланамыз. Яғни бұл жерде new file, new file деп отырамыз, жаңа ашылған файлымыз. File size, file name, file size, яғни file name-дегі файлдың ұзындығы. Немесе файлды оқу мүмкін емес деген қате шығады. Енді осы жерде fgets функциясында массив ретінде біртіндеп оқығандықтан for i 0-ден, яғни параметрлік циклді пайдаланамыз. I кіші size of file contents, яғни файл контентстегі алынған мәліметтердің санына байланысты. I plus, i plus plus, яғни бірге артып отырады. Echo функциясы арқылы файл контентстегі мәндерді экранға шығарамыз. Яғни бірінші элемент шығарамыз. BR тегін пайдаланып келесі жолға түсіп, екінші элемент, үшінші элемент және төртінші элемент. Яғни алдыңғы мысалда көрсетілген 50, 17, 34, 90 сандары экранға бірінің астына бірі шығатын болады. Одан кейін fclose функциясы арқылы new file файлын жауап тастаймыз. Бұл жерде файлды оқу үшін массив ретінде жеке-жеке элементтерін оқу алу үшін fgets функциясын пайдаланып отырмыз.
Файлға жазу. Файлға мәліметті жазу үшін F-write функциясы қолданылады. Яғни, жазылуы F-write файлдың көрсеткіші және жол. Егер language аргументі берілетін болса, яғни файлдың ұзындығы, онда language byte жазылған соң ол тоқтатылатын болады. Яғни файлға жазудың ұзындығы берілетін болса. 5-ші мысалда осы file write php, яғни мысалын қарастырып отырмыз. Мұнда да бірінші file name айнымалысын пайдаланып отырмыз. Ол манағы алдыңғы мысалдағыдай my file text текстілік файл орналасқан жол. New file айнымалысына fopen функциясы арқылы file name-дегі файлды ашамыз және W режимінде, яғни жазу режимінде ашамыз. Немесе файлды ашу мүмкін емес деген экранға нәтиже шығу керек. File contents айнымалысына осы жолда текстік файлға қосыңыз. Яғни сіздің fwrite функциясы арқылы fwrite функциясы new файлдағы файлға file contents яғни осы жолда текстік файлға қосыңыз деген сөзді қосып жазамыз. Одан кейін fclose арқылы new файлды жауып тастаймыз. Fwrite функциясы арқылы файлға жазуға болады екен. Кейде бір файлдағы мәліметті екінші бір жаңа файлға жазуға жет болады. Бұл жағдайда fopen, fread және fwrite функцияларын қолдану қажет. Яғни алтыншы мысал файл copy php деп аталады. Бізде файл name, яғни бірінші A файлының аты мынадай болатын болсын. Файл бір текст, екінші файл b name деген екінші айнымалыны алып отырмыз. Ол мына папкаде орналасқан с my files php-дің ішінде орналасқан файл текст файлы болсын. Яғни екі файлымыз, файл бір текст және файл екі текст. Келесі current file деген айнымалыға fopen file name r, яғни current file айнымалысына бірінші file name айнымалысындағы файлды ашып отырмыз және оқу режимінде ашамыз. Немесе файлды ашу мүмкін емес. Екінші file a contents айнымалысын пайдаланып отырмыз. Бұл айнымалыға меншіктейміз fread, current file, file size, file name. Яғни не деген сөз? Fread яғни current файлдағы ашылған мына файл name-дегі мәндерді істеп отырмыз, оқып отырмыз. File size деп отырғанымыз сол файлдың ұзындығы өлшемі. Екінші new file айнымалысына fopen файлын fopen функциясы арқылы файл b name-ді оқимыз және бұнда W режимінде. Байқасаңыздар, мына жерде біз R режимінде оқыдық, ашып тұрмыз, а мына жерде W режимінде. Яғни мына екінші айнымалыға не істеуге болады деген сөз, жазуға болады деген сөз. Fwrite яғни жазу файлға, new file деп отырамыз, мына b name файлына жазамыз. File oe contents. File e contents деп отырғанымыз манағы бірінші A файлындағы файлдардың мәні. Оқыған файлдарды жазамыз. Одан кейін fclose new файлды жабамыз, fclose current файлды жабамыз. Нәтижесінде файл бір текст файлы файл текст файлына көшірілді. Яғни екінші файлға әкеліп жаздық. Жаңа жоғарыда айтқандай, бұл процесте біз fopen, fread және fwrite функцияларын қолдандық. Немесе файлдың мазмұнын екінші бір файлға көшіру үшін copy функциясын пайдалануға болады. Бұнда бастапқы файл және жаңа файл екі файлды көрсетуіміз керек. Бір файлдың мазмұнын екіншісіне көшіреді. Функция true немесе false мәнін қайтарады. Жетінші мысал. File copy php. Мысалы, бұл жерде біз не істедік? Orange
Yani orijinal ne deyin sözden çıkan o bastapkı failimiz. Orange file name aynımalısındağı bize my file text onalasın. New file name aynımalısına my new file text file'ın onalastıra. Status aynımalısına copy funksiyasını paydalana oturup orange file name new file name. Sonda bastapkı файлдағы мәліметтер қай файлға жазылып жатыр? New file name. New file name деп отырғанымыз, ол my new file text деген файлға жазылып жатыр. Әйтпесе, дай файлды көшіру мүмкін емес деген қате шығады. Echo файл сәтті көшірілді. Сонда copy функциясы арқылы бір файлдағы файлдың мазмұнын екінші файлға бірден көшіруге болады екен. Файлдарды жою. Файлдарды жою үшін unlink функциясын қолданамыз. Параметрмен анықталған файлды жояды. Бұл функция true немесе false мәнін қайтарады. Мысал қарастырайық. File name айнымалысына манағы my file text айнымалысы жазылсын. Статус айнымалысына unlink file name, яғни file name атын мен белгіленген файлды жою керек. Немесе файлды жою мүмкін емес. Егер файл жойылған жағдайда бізге файл сәтті жойылды деген хабарлама шығады. Файлдың атын өзгерту. Файлдың атын өзгерту үшін rename, яғни бастапқы файлдың атын жаңа файл атымен өзгерту. Orange file name, new file name. Бірінші параметрмен анықталған файлды екінші параметрмен берілген файл атымен өзгертеді. Функция бұлда да true немесе false мәнін қайтарады. File name PHP. Мына жерде orange file name функция айнымалысына біз my file text текстілік файлының атын меншіктедік. New file name айнымалысына new file text. Статус айнымалысына rename функциясын пайдаланып отырмыз. Яғни orange file name, new file name. Немесе exit файл атын өзгерту мүмкін емес. Егер файлдың атын сәтті өзгертетін болсақ, онда echo-да файл аты сәтті өзгертілді деген хабарлама шығарылады. Енді формадан мәліметті алу. Формамен жұмыс жасауды сіздер білесіздер. Формадағы мәліметтерді, яғни файлға жазуға болады. Ол үшін мынадай мысалды қарастырамыз. Мына жерде қарасаңыз файл name айнымалысына меншіктеп тұрмыз C дискісіндегі form file text, яғни текстілік файл. Open file айнымалысына файл name айнымалысындағы файлды оқимыз. Оқуға ашамыз, яғни fopen функциясымен және a+. A+ деп отырғанымыз файлға жазуға болады, жалғастырып жазу деген сөз. Append дегенді білдіреді. Файл contents айнымалысына меншіктейміз. Яғни бізде формамызда үш өріс болып тұр. First name, last name және current time. Осы әрғайсын жеке-жеке оқитын боламыз. File contents арқылы. Нәжеде, мұналарда fname, lname және date and time функцияларын көріп тұрсыздар. Fwrite функциясы арқылы open file функциясына файл контентстегі мәндерді жазамыз. Одан кейін fclose функциясы арқылы open file функциясын файлын жаптық, содан кейін echo арқылы мәліметтер файлға сәтті жазылды. Яғни формадағы кез келген мәліметтерді файлға жазуға мүмкіндік бар екен. Бақылау сұрақтары. Бірінші, файл дегеніміз не? Екінші, файлмен жұмыс жасау режимдері. Үшінші, файлға мәлімет жазу және файлдан мәлімет оқу функциялары. Төртінші, файлдың көшірмесін алу, файлдарды жою функциялары. Осы сұрақтарға жауап берулеріңіз керек. Назарларыңызға рахмет.